Садық мырза, мына форумда өтіп жатқан ойыңыздан шығып жатыр ма? Неге қол жеткен жоқ? Ойыңыздан шыққандар бар ма? Керек, негізінде бұдан әлдеқайда үлкен нәтиже күткен едік. Көп адам келеді деп пе? Мәселе көп адамда емес. Көп адам онсызда да бар, бірақ адам жағынан мәселе болған жоқ. Негізінде форумымызға мысалға 200-ге жуық адам тіркелді, 100-ден аса адам келді. Бірақ енді бізді қуантқаны сол осы көлемдегі, республикамыздың көлеміндегі мысалға 200 адамның жалпы қазақ ана тілді интернетімізге бейжай қарамайтындығы болды. Сонысына қуандық. Ал қол жеткізген нәрселеріміз мына жақтан жаңа IT саласындағы жаңа тұлғалармен, енді бізде қазақ интернетінде білесіз, жалпы Қазнет деп айтып едік. Жалпы Қазнетте біздің қазақ достарымыз, жалпы разработчиктер, құрылымдаушылар, басқалар бар. Олардың барлығы арнайы топ болып бөлініп жүреді негізінен. Ал кішігірім ыңғайсыз болса да айтайық, мысалға тіпті мынандай бар да, әрбір топқа бөлініп аламыз да, өзімізді жеке Қазнеттің біз Қазнетпіз деген сияқты болып Жұлдыздар біз ғана деген сияқты ұрандатып солай жүретін кейбір сондай әдетіміз бар. Ондайдан құтылу керек. Біз бірігіп, керісінше сол жаңағы топтардың барлығы бірігіп, бір өте үлкен орта құруымыз қажет деп ойлаймыз. Ал негізінде жалпы бүгінгі неден кейін кешегі және бүгінгі өтіп жатқан форумнан кейінгі енді күтілген нәтижелеріміз былай ақталып жатыр деп ойлаймыз. Жалпы бірақ негізі бағасын халық береді. Қазір енді дәл қазір көп енді айтады ғой, жақсы өтіп жатыр, анау деген сияқтылар болды. Бірақ енді мәселен бәрі ертең өткеннен кейін шындар енді басталады деп ойлаймыз да негізінде. Жалпылама айтқан кезде енді бүгін кешегідей өте қатты екпін болған жоқ. Бүгін мысалға кеше келгендердің жартысы келді, жартысынан кішкене көбісі келді. Бірақ өте нағыз тыңдайтындар келді. Бүгін қазір мастер-классқа кетті. Мысалы азандан бері нелер өткізіп жатырмыз. Таңертеңнен бері түрлі презентациялар өткізіп жатырмыз. Ешкім шаршап ондай болып жатқан жоқ. Әйтеуір қазірге енді өзіміздің көңіліміз толып тұр. Ең бастысы келушілердің көңілі толып кетсе, сол бізге нұр үстіне нұр болады деп ойлаймыз. Өте жақсы, Алла тағала сіздерге сәттілік берсін. Сіздерге де.